Йо, Америка, Америка, армандар қаласы ертегіден оңбайды ғой, мә. Айфон, мәссаған. Аэропорттарының өзі қала ғой мынаның. Мә. Мәссаған, мына семіз қабақтай болып. Мә, бұл. Қасқа, әпке, темекі шекпеңіз құрсын. Мә. Темекі шегіп тұр ғой мынау. Құрсын, Құдай сақтасын, бісміллә, бісміллә. Астағфираллах. Мә, мынау. Мә, құрсын, түріне қара қорқасың. Жұлып жейін деп отыр ғой мынауың. Кәдімгідей. Құрсын, бісміллә, мына қарны қабақтай болып, күйеуіне не жоқ. Әйелі темекі шегіп тұр өз-өзімен. Мә, ауылдағы апалар көрсе, тарайды ғой бүкіл WhatsApp-қа. Такси. Мә, тоқтамайды мыналар. Такси. О, о, біреу тоқтады. Мә, мә, такси десе келеді екен ғой бұларда да. Ассалаумағалейкум, братан. Лос-Сантос, Сан Андрес жақтағы ғой сол жер. Мә, айтып зато айтып қалдым. Мә, мына қалалар деген, мәссаған. Кинода көреді, бұрында дискеттен көретін едік бұл қалаларды. Мә, айды қара, керемет көрініс. Мә, мама! Неғыл дейді құрсын, бісміллә. Мә, XRO деп. Мә, Лос-Сантос, мә. Керемет, керемет, дамып кеткен кәдімгі. О, балам, неге келдің бұл жаққа? Мә, аға, сіз қазақша білесіз ба не? О, білгенде қандай, Америкаға келіп, осы жұмыс істеп жүрмін. 9 жыл болды, отбасыны асырау керек. Мә, керемет, аға, керемет. Мен сол апамның үйіне жайғасуға келгем. Мә, жақсы, апаң қай жақта тұрады? Жаңа айтқандай Сан Андресте. Мә, базар жоқ, базар жоқ. Не жұмыспен келдің жалпы өзің? Аға, мен жалпы айтқанда өзім осы Америкаға келіп жұмыс жасауға келдім. Сол енді келген себебім осы. Ақша табу дұрыс енді. Жалпы осы біз жүрміз міне таксовать етіп Америкада. Ағылшын тілін үйреніп алсаң болды ғой, әйтеуір. Таксистке қатты қиыншылығы жоқ. Баратын көшесін айтады, болды. А, мә, өте керемет аға. Түріңіз деген бәсе қазаққа ұқсай ма, қалай жалпы? Мә, no smoking, no. Артына бағаларды жазып қойған сияқтысыз ғой да? Иә, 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 иә. Жазып қойған. Мә, керемет. Мына қала деген кәдімгідей керемет екен енді аға. Иә, иә. Жалпы айтқанда керетін қала ғой бұл. Ақша жасайтын, кәдімгі құр жатпай. Иә. Сіз өзіңіз қай жақтан келдіңіз, яғни Қазақстанның қай жерінен? Мен өзім Ақтаудан келдім ал балам. Мә, керемет. Мен де Ақтауданмын ғой аға. Мә, жақсы ғой мынауың, жақсы жаңалық қой. Мә, бұл отандас екенбіз да? Иә, иә. Мә, ана таулары да керемет екен бұның. Қалалары да үлкен. Мә, таң қалып жатырмын. Иә, келгенде енді бәрі болады енді, таң қалу деген. Мә, енді уж біз 9 жыл жүрдік уж, бізге дым емес бұл. Мә, керемет, керемет. Жалпы ақша жағы қалай бұл жақта? Ақша жағы ол қиын емес, ол оңай. Мен таксовать етіп күніне бір 500 долларда кем таппаймын мен. Мә, мына 500 доллар. Біз деген айына қиналып, айына да таппаймын мен, үйде жатам аға. Мә, үйде жатқа дұрыс емес қой, сол Америкаға келіп жұмыс жасау керек. Иә, мен апам шақырған негізі бұл Америкаға жұмыс жаса деп. Мә, аға, рахмет ал сізге. Көп, көп рахмет аға. Сау болыңыз, жақсы. Мә, саған. Америка мен апам қай жақта? Мына жақта тұра ма апам? Ей, жауып тастаған ғой мынаны. Мә, енді қалай кірем? Түнейін ба мына жақта? Мә, нені істеймін? Бұл жақта бандалар, апам айтқандай жаңа бандалар бар. Таксист айтты жаңа көп түнде жүруге болмайды деп. Мә, енді істеймін? Түнде батты. Анау жаңағы көргеніміз ғой біздің. Мә, жолда көрген. Ұшып жүр қазір. Мә, саған. Америка, Лос-Сантос қаласы. Не қыл дейді бұл? Мә, мүмкін апам мен мынау шығар. Бұл осы болу керек та? Қой, кірейін. Бісміллә. Апам қайда? Апа, сәлем бердік. Мә, қалайсыз апа? Франклин, қалайсың? Жақсысың ба? Мә, жақсы, жақсы апа, қалайсыз? Үй іші қалай? Үй іші деген сізде отбасы жоқ қой бірақ. Мә, қалайсыз апа, жақсысыз ба? Қалай Америкада жүрсіз осылай? Е, балам осылай жүрген сол Америкада. Ана бөлмеге жайғас енді, әне. Мә, ағам қаяқта? Ағаң жұмыс бойынша басқа қалаға кеткен болатын. Мә, ағамның бөлмесі ма мынау? Шашылып жатыр ғой мынау, не мынау? Мә, бөлме жинастыру керек екен да? А, иә, өзі жұмыс ішінде осылай жүреді. Шай ма, бірдеңе арақ ішеді өйстіп. Мә, ағама бір ағам да шай ішіп кетіпті ғой. Мә, не зат мынау? Пиво. Құдай сақтасын. Мә. Мәссаған, үйдің іші американский стиль болыпты ғой. Мә. Ойбай, бісміллә, бісміллә. Мына темекіні сіз бе шегеді? Ай, ағаң шекеді. Мә. Ағам темекі шегіп, мә, бұндай болады деп ойламаппын мен. Қой, ұйқым да келді мен. Телевизорлеріңіз күшті екен, бір кішкене диванға отырып телевизор көре тұрайын. Мәссаған. Ал телевизор көрейік, не бар екен бұл телевизорда? Мәссаған. Америка керемет қой мынау. Америкадағы болып жатқан заттарды көрсете ма? Мәссаған, мынау не зат? Мә, мотоциклмен жүр. Мәссаған, мына телевизорда. Ұйқым да келіп кетті. Бүгінге осы да жетер. Мә, өзім тұрым бұл жақта айнада көрсем. Мә, мен красавчикпін ғой мынау. Ту, қатты красавчикпін ғой мен. Бір сәл кішкене бір түрім әбіржіп кеткен енді, кішкене самолетта жаңа басым айналып құрсын талып қалайын деп. Ағамның суреті, мә, ағам өзіне портрет жасатқан. Мәссаған, осы. Мә, ағам қыз ма анау? Мә. Мәссаған. Қызы, ой, ойбай, ятай, ятай. Мәссаған, мына жи бір-бір музыкаға қызыға ма бұл, қалай сонда? Мә, қой. Мына кола керемет, мынау 5 литр ма, неше мынау? Біз жақта 1 литрден аспайды 0,5-пен. Бөлеле қоятын бар, кітаптар бар, керемет екен бірақ. Мә, компьютері бар, PlayStation шығар бұл да. Қой, ұйықтайық. Ах, ұйықтайық қой. Бісміллә. Хей, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен мистер Жаз. Достар, менің бірінші сериямды қолдап, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер достар. Бұл менің ауылдан келген бала туралы, яғни жігіт туралы ең алғашқы сериалым болып келеді. Достар, енді бұл бастамаса әлі алда өте көп қызықты оқиғалар болады. Ал енді сау саламатта болыңыздар.